Шекемізге жазылған әрісіміз өмір кино. Біз оның әртісіміз. Бірде ақ, бірде қара лентасында жақсыға тура келсін әрісіміз. Өмір кино, түр-түрлі жанры бар. Сүресің сценарийге бағынып дәл, түсірілім алаңнан шетте қалмай, қызықтың ортасынан табылып қал. Өмір кино. Қызықсыз қызығы бар, уақыты мен қысқасы ұзыны бар. Сахнасында жүрген соң өз киноңның көңіліне жайлысы қызығын ал. Өмір кино, шектеулі уақыты бар. Қарап жүрмей өзіңнің бақытыңа.